иә yeah, табиғи құбылысқа қайранбыз еліміздің кей өңірлері тамшыны тағатсыздана тосып жүрсе енді бір аймақтарда жаңбір шелектеп құйған пайдасын былай қойғанда жұрт зардабын тарта бастады мәселен қарағанды облысының ақтоғай ауданында қатты нөсер салдарынан жергілікті аурухана мектеп және дүкеннің жер төлесі, жер төлесі суға толған жауынның қатты жауғаны соншалық қызыл су көлік жолын шайып кете жаздаған осылайша облыстың екі бірдей елді мекені төпелеген жаңбырдың астында қалды табиғаттың осынша қатал тосын мінез танытуына не себеп мамандардың пікірін әріптесім дәуренбек бақдаулетұлы тыңдады ақтоғай ауылының тұрғындары елді мекеннің қақ ортасында нөсер жауын салдарынан осындай көлшіктің пайда болғанын көптен бері көрмеген небәрі бір сағатта мұнда бір айлық жауын шашын нормасы жауып оның көлемі он алты бүтін оннан төрт миллиметрге жеткен ал осыдан үш күн бұрын осыған ұқсас жағдайды бастан өткерген сенокосная ауылында жаңбыр суының мөлшері тіптен көп он тоғыз mm миллиметрге жуық бірақ синоптиктер бұл шілде айына тән қалыпты жағдай дейді егер көктем мен күзде жаңбыр үш сағаттан артық тұрақты түрде тоқтамай жауып тұрса жазда температура фронттары жылдам өзгереді Салдардан қою бұлттың белгілі бір жерге нөсерлете салатын кездері табиғатта жиі кездеседі екен в основном осадки идут за фронт. негізінен жауын шашын суық фронттан кейін жүреді ыстық пен суық тоғысқан кезде бұлттар көбейе етседі. мысалы таңертеңггі уақытта бұлттар қою қара әрі біргелікі болса түс ол жаңбырлы болып келеді осының салдарынан барып жауының белгілі бір бұлт бар жерде ғана қатты құйып жауатын байқаймыз нөсер жауынның жауу уақыты көпке бармағанымен құйып жауғандықтан қалың су жерге сіңіп көрмейді сондықтан топан су жер бедеріне сай төменге сырғи береді мұндайда ойлы жерде орналасқан елді мекендер көп зардап шегуі мүмкін дажеесли он это ол жер лайлы батпақта емес қалыпты құрғақ болса да мұнша көлемді суда сіңір білгермейді осы уақытқа дейін аталған елді мекендерде мұндай жағдай болмаған демек бұл табиғаттың біз болжа үлгермейтін тұсы бұл бірінші кезекте мұндай жағдай қайталанса адамдарға зардап тимейтіндей іс шара жасап арық пен су ағаларды тазалау керек деген сөз табиғаттың мұндай тосын көрінісі қаншалықты жиі қайталанатыны толық зерттелмеген қарағанды өңірінде метео бақылау жұмыстары небәрі 90 жылға жуық уақыт жүргізіліп келеді сондықтан көптеген елді мекендер мұндай жағдайға дайын емес екені де ақиқат дейді мамандар дәуренбек бақдәулетұлы сайран ақанбаев зарина зұлпыхар қарағанды облысы қорытынды жаңалықтар